Yerkeli koy. Daniel. Otur jayğas. Den sağlığın qalay? Жақсы, бәрі Аллаға шүкір. Тәуір болдың ба? Тәуір болдық, иә. Енді Данияр шынымен де эфирге шығуға тырысты, келді, сағат 3-ті күтті, бірақ жаңағы тым болмағаннан кейін қойшы Данияр, барш үйге барып емделші деп өздеріміз айттық. Емделдің ғой? Иә, емделдім. Бірақ енді бұл Аружанмен кездесулерге де әсер етпей қоймады деп ойлаймын. Кішкене әсер етті. Кішкене, кішкене? Иә. Бірақ кездесу болды дейсің. Иә, болды. О, не деген жауапкершілік. Ауырып жатса да кездесуге уақыт табады. Ендеше Даниярдың Ерасыл таныстырған үміткері Аружанды ортаға шақырайық. Келіңіз. Қош келдіңіз, Аружан. Қош көрдік. Шашыңыздың түсін өзгерткенсіз бе? Иә, шашым өзгерді. Шашыңыз күшті екен, күшті жарасып. Қалай жарасып тұр ма, Данияр? Өзің берсеші енді бағасын. Жарасып. Ол бір, екіншісі жаңағы сізде бұл қалма татуировка ма? Бұл временный ғой, уақытша. Уақытша. Аружан, Даниярмен кездесем деп шашын ағарып кетті ма? Жоқ, бүгін ерекше әдемі болып тұр. Осында белгілі деген келеді осындай сәтте. Сөйтіп, қалдарың қалай? Не жаңалық? Әңгіме айтыңдар. Жаңалық көп, негізінде айтар зат та көп. Данияр. Жаңалық жазғанына өте қуаныштым. Түрің өңгір қапты кәдімгідей. Сен кәдімгі демеу бердің бе жаңағы дәрілерін апарып беріп? Жазып звондап тұр ғой. Күнде звондап. Уайымдап. Больницаға бар десе бармай, соны айттым. Барсаш енді емделсеш деп. Енді үйдегі емді қабылдап больницаға бардым. Неге негізі жалпы дәрігерлердің көмегіне жүгінуге ұяласың? Жоқ, білмеймін, бала кезімнен үйде емделіп үйреніп қалғанмын ғой, дәрі алып нетіп. Бірақ енді ол кәдімгі бір күрделі ауру болса, ол үйде емделмейді ғой. Иә, антибиотик қабылда деп айтқан болатын, себебі бұл температурасы болды, кездескен кезде тоже далаға шығып өзін жағымсыз сезінді да. И оны айтқан, больницаға ертең бармасаң, өзім қолынан жетектеп тұрып апарамын деген. Сөйтіп, қолынан жетектеп тұрып апарды ма, жоқ па, бір видео жіберіпті, соны көріп алайық әуелі. Кімге кетіп бара тұрмын? Сөйтіп, бұл жаңағы ауырып жатқан кезіндегі кездесу ма, оған дейінгі ма? Бірінші кез, жаңағы видеодағы ма? Иә, иә. Басы сау болды. Иә, басы сау болды, аяғына мен ана видеоның. Негізі аяғындағы сөз болған, сол самый ключевой сөз болатын. Қандай сөз еді ол? Саған сезімді бердім, бірақ сен жауап бере алмадың деген сияқты. Неге жауап бере алмадың? Енді айта кетсем, Даниярға шын сезім ашылды. Даниярға айтқан болатын, егер сезім болмаса, маған ертерек айтшы, мен адамға тез үйреніп, мен бауыр басып, мен адамға бауыр басам, бәрін беруге дайынмын да. Мысалға, дәрі дейма, бүткіл ақша маған, маңызды емес та, бәрін беруге дайынмын. Бірақ Данияр кішкене позын айтып қалды да оны. Нені? Сезім ашылмады деп. Басында айтқан, Данияр, ұнап жүрсің, иә, бәрі жақсы деп. Бірақ соңғы кездесуде өзің айттың ғой, сезімді ашыла алмады деп. Ол қалай болды, Данияр? Сезім ашылмады, шынымен. Басында симпатия болды, кездесіп жүрген кезде ұнады. Әзілі жағы да бәрі жағынан ұнайды. Бірақ біз екеуміз отырып сөйлескен кезде ол айтты, сен мен шын ұнатасың ба? Егер шын ұнатпасаң, мен уақытымды алма деді. Мен айттым, симпатия бар, бірақ ұнату сезім жоқ, сезім ашылған жоқ деді. Енді әзірше ашылған жоқ па, жоқ әлде ашылмайды деді?
Ашылған жоқ. Ашылмайтындай болды ғой. Себебі отырған кезде бұрынғы нәрсені айта береді да, бұрында осындай менде болған, осындай қызбен жараланып қалдым. Енді білмеймін неге ашыламай жүргенімді. Бұрынғысы сол ағыр кемес пе? Жоқ, басқа айтты да. А, басқа бұрынғы ма? Иә, басқа одан да бұрын болған. Одан да көне дейсің. Бірақ енді Данияр айтып отыр ғой, әзірше иә, ұнату бар, бірақ сезім ашылған жоқ деп. Бірақ ол заңдылық қой, енді қанша бір апта, екі апта өтті ме кездескен танысқандарың? Просто мен ойлаймын да, Данияр андай адамда, негізі жабық адамда, и оған жұмбақ қыздар мүмкін ұнайтын шығар, бүйтіп қазбалап, артынан жүріп, тексеріп деген сияқты. Қыздар бүйтіп ашып айтып жүретіндей. А мен болсам андай ашық адаммын ғой. Даниярға сезім болды, сразу айттым, Данияр, мен саған сезім бар. Ну, я для тебя все готово деп айттым да. Ну, если что, эфирден шықсаң да, бөлек жүрсек те, даже жарым болам десең, дайынмын деген сияқты. Мәссаған сүйтіп айтып тастадым ба не? Данияр, сен шошыдың ба бұл сөздерден? Жоқ, шошыдым. Шошып кетті ғой. Шошып кетті ма? Өзің енді көрдің ғой айтқан кезде. Сүйтіп ойлаймын енді. Негізі жігіттерді бұндай сөздер қорқытады ма, жоқ әлде керісінше ынталандырады ма? Қуантады. Қорқытады, қорқытады. Өйткені Бексұлтан қуантады деп микрофонды береді. Жоқ, қорқытады ғой. Жоқ, ол несі қорқытады? Жігіт емессің ба сен? Сен жақсы көрген адам, сен танысып атқан адам, жаңағындай біраз таныстықтан кейін барып, осындай саған деген сезім бар деп атса, именно Аружан дауысымен қорқытады ол. Ой, сендер бір Аружан дауысы деп бір сол баяғы бір эфирін ұстап алып, сонымен тесіп қоймайсың. Қыз болғаннан кейін негізі. Дауысы әп-әдемі ғой, сыңғырлап тұр ғой деп. Негізі қыз болғаннан кейін шамалы, ол құпиялы болу керек та. Бірден мен сені ұнатам, өйтем, бүйтем деген айтыстасаң, қызға, еркекке керісінше шамалы. Қызық емес болып қалады қыз бала деген. Одан сезімің болса да айтпай, қанша жерден ашық болсаң да, ашылып баратсаң да оны айтпай, ішіңде жасырып, бір какой-то время, да, сондай времяға дейін. Яғни ұнатып тұрсаң да мойындамай жасырып жүрің керек ұнатқаны. Вот, мойындады и қызық емес болып қалды Даниярға. Сосын Данияр айтты, сезімім жоқ, менің бірдеңе деді. Лучше қызық емес. Сезім реально ашылған жоқ. Ол даже айтқан өзінде де даже мысал ретінде. Это же было до. Жоқ, мысалы, ол мысалы айтқан мен мысалы шошытады деп айта алмаймын, мен шошытады деп. Ол наоборот негізі, жаңа Бекші айтқандай қуантатын ондай нәрсе. Саған сұрағым бар да, мысалға сен қазір 30 жасқа келдің. Мысалға мен өзімді енді тым күшті қыз деп айта алмаймын, бірақ бәрінде тамақты да істей білемін, мысалға түрдесе түрім бар. Саған ашық қыз керек, одан басқа саған не керек деп сұрағым келді ше. Неге сен мысалға одан кейін жүре бересің, талғамын өзгере береді, өзге береді. Сен примерно 50 жасқа келесің, сол кезде ойланасың, на деп ше, не істеп жүрмін мен деп. Кезінде қандай ұсыныстар болды? Өзің де айтып отырдың ғой машинада, мүмкін 2 жылдан кейін сені еске алып, өкінетін шығармын деп. Неге сен болашақты ойлап тұрсың? Мен саған айттым ғой, қазіргі болып жатқан оқиғаны ойласаш деп. Яғни болашақта өкінгенше қазір бақытты болмасқа, неге? Неге деп айттым, мен қанша пыталась убедить его, потому что мен андай адам емеспін да. Жаңағы айтты ғой, жұмбақ деп ше, мен жұмбақ бола алмаймын. Егер де шын сезім болса, неге айтпасқа? Жұмбақ болып үйрену керек пе, Балназым? Мен ойымша жігіттердің типажына байланысты жігіт. Мысалы Бекшке ұнайды сондай қыздар, инициативасын беретін. Ал Даниярға шынымен де шошытып қалатын сияқты, ол добиваться еткісі келеді қызға. Оның типажы басқа, ол жігіттерге байланысты деп ойлаймын. Ал сіздің болмысыңыз сондай табиғатпен, сондай ашық қызсыз, өзгеруге керек емес. Будьте самой собой, сізге мен ойымша басқа жігіт керек, Даниярға басқа қыз керек деп ойлаймын. Даниярға керісінше қыздардың өзі жаңағы сезімін білдіріп, өзі жазып, өзі звондаған ұнайтын еді. Данияр, сенің өз сөзің еді ғой сондай. Иә. Бірақ просто Аружан ұнамайды. Ұнамайды деп айтқан жоқпын ғой. Тек Аружан ұнамаған сияқты бұл жерде. Негізі Даниярдың типажындағы қыздар өзі жазып, өзі звондау керек. Мына жерде Аружанды қолдағым келеді. Қазір Камила. Мына жерде бар ғой, кім уже Данияр айтып қойды ғой, сезімім жоқ деп. Бірақ та сіз соны ести тұра, мен мынандаймын, мен тамақты жасай аламын деп айтып жатырсыз да, бір өтпей тұрған адам сияқты. Неге өзіңіз ұстап отырсыз? Өтпей тұрған емес, негізі просто сұрағым келді, неге ондай ойда деп. Навязывайте өзіңізді бар ғой, ана жігітке. Я не навязываю, просто сұрап тұр, адам ұнағаннан кейін. Олай керек емес негізінде. Ұнағаннан кейін мен вообще махаббат үшін до конца барамын. Сонда мысалы тікелей өзіңнің ішінде тұрған дүниені айту, яғни сен маған ұнайсың, мен саған ұнайын ба жоқ па деп айту, бұл бір жағымпаздану болып есептеле ма? Жоқ, ол дұрыс, бірақ та қыздың
қыздың тарапынан ол мүлдем дұрыс емес деп ойлаймын. Анан жігіт бірінші айтса, содан кейін қыз айтса дұрыс деп есептеймін. Бірақ та өзі қыз барып, мен сезімім бар саған деп айтса, жігіт лайнан қашатын сияқты. Мен сезім бар деп айтқаным себебім айттым, егер мен саған ұнамасам, сразу заранее маған айт, ертерек айт, чтобы біз арғарта кетіп қалмайтындай одан кейін деп. Ол айтпады да. Бірақ Нұрлан бар ғой, бұған өте наразы. Қазір кәдімгідей айтпағанда айтып тастауы мүмкін. Жоқ, айтпаған емес, просто Даниярдың 3 күн ба ауырды ғой. Пользу дейді ғой, сондай болатыр. Ерасылдыке сөйлеспей, өзі ойланып, өзі шешім қабылдап, что түсінді да. Түсінді да, Аружанға кішкене сезім жоқ екен. Бірақ жаңа айта кетерім, егер қыз баласы бірінші жігітке сезім білдіріп, мен сені ұнатамын, мен алшы, мен тамақ істей аламын дейтін болса, мен алшы деп айтқан жоқпын. Ойландырады адамды. Нақты ойы бар жігіт, үйленемін деп айтқан жігітке сондай айтатын болса, кішкене ойланып қалады. Так, что-то дұрыс емес сияқты. Ал кім жеңіл ойлайды, ұнайды десе, ә, маған ұнайсың деп жүре береді артынан. Мені алсы деп айтқан жоқ мен, ондай сөз болған жоқ қой? Жоқ, неғақ бұрмала жүресіңдер, мына жерде жаңа Балназым айтады да, жаңағы бекішке ашық қыздар ұнайды осындай дейді да, неғақ бүйтіп отырсың, айттың ғой. Енді Аружанға бекіш сияқты, Даниярға мен сияқты қыз керек дейді. Мына жерде Аружан... Мына жерде, айттың ғой, енді айтқан нәрсені айту керек қой, дұрыс қой. Жоқ, мен күлдім да, жаңа өзі мені әңгімеге қосты. Сонан кейін мен тұрдым да, Даниярға, значит, сен сияқты қыз керек деп күлдің да, я, бекішке Аружан сияқты, Даниярға мен сияқты қыз деп. Қойшы енді айтасыз, я, деп ол да тұрған ештеңе жоқ қой. Балықшы қоймайды бәріне қарманы тастап, ей, ұялсай бекіш кішкене, түлкі. Ой, мынау, жүсіп қалма, я. Басына не киіп алғансың? Сен солай айтқан келе ма? Аружанға бекіш сен сияқты келеді, неме? Ал Даниярға мен сияқты. Даниярға мен сияқты деп сіз сияқты айтқың келе ма дедім. Сосын қаз мен соны айтам деп шықты. Жоқ, негізі бар ғой, Аружан жер бетінде өз сезімін ашық білдіре алатын қыздардың жалғыз емес қой. Мысалы, Айгерім де мысалы Үміткермен танысқалы бері кәдімгі ашық айтып жүр. Біз жұп сияқтымыз деп. Айгерімнің пікірі дұрыс па Аружанның жасап жатқаны? Және сен де осылай анық сезіміңді айтқаннан кейін Үміткерің де осы Данияр сияқты жауап берсе не істейсің деген сауалға жауап жарнамадан кейін алыстан. Өзі бірінші сезімін білдіріпті. Сен маған ұнайтын сияқтысың. Егер мен саған ұнамасам, уақытымды жібер, уақытымды ұстама деп. Және де Данияр айтады, расымен де сезімім ашылған жоқ, кішігірім симпатия ғана бар деп жатыр. Және Шах мырза жарнамаға дейін Әйгерімге сұрақ қойған еді. Сен де қолдайсың ғой, Аружан тарапын жалпы. Мысалға Дидарға дәл солай сезіміңді білдірсең, және саған осындай жауап келсе не істейтін едің? Я, мен өте қолдаймын. Аружаннан өзімді көремін, шыны керек. Өз мінезімді, егер де мен жақсы көрсем, мен барлығын көрсетем де, жан тәніммен шынымен де жақсы көрем. Онда тұрған ештеңе де жоқ, және де жігіт одан бас тартып тұрса, онда ол менің адамым емес деп санаймын. Және де Аружан бағана айтып жатыр, өзін жарнамалау үшін анау-мынау айтып жатыр дегенде, ондай емес. Әрбір қыз жігітпен таныстық тоқтағаннан кейін не үшін, не себепті деген бір сұрақ мазалайды. Менде қай жерім жаман, неге мен таңдамады дегеннен. Сол нәрседен ол сұрады, мен бәрін жасай аламын, тамақ жасай аламын, әдемімін, сонда қай жерім ұнамады деген сұрақ орынды болды ол жақтан. Ал сен мысалы Дидарға айттың ба, Дидар, сен маған ұнайсың, мен сені болашақ жарын ретінде көремін, қашан ұсыныс жасайсың деп сұрадың ба? Иә, дәл солай айттым. Дәл солай сұрадым. Жауабы да берілді. Жауап берілді. Мәссаған, оны енді біраздан кейін білетін шығармыз, енді Айгерім мен Дидар ортаға шыққаннан кейін. Бірақ негізі сен де осы алған райыңнан қайтпайсың, яғни менің табиғатым осындай, жігіт ұнаса ұнадың деп айтам, және егер сол сезім жауапсыз болса бірден айт, мен үміт жаңағы арқалап бауыр баспай қояйын деген сияқты. Иә, сол соңғы кездесуде айтқам, осы жерде айтмаған арғартай жүре бермек деп Данияр негізі айтпай жүрген, өзі енді ұялады да адамды, ренжітіп алам ба деп. Енді табиғат сондай да, айтпай жүрді, сосын мен өзім шығарып алдым. Айтшы, көзіме қарап айтшы, мен саған ұнайын ба, ұнамайын ба деп айттым. Мәс саған. Сосын... Абылай, сен не істейтін едің, егер саған Карина сөйлеп айтсын? Сен сезім білдірсе ма? Яғни, мен саған... Маған ол жақсы жағынан деп ойлаймын. Мен жақсы қабылдаймын негізі. Бірақ мына жерде Айгерім, Ағырке, Айза кімді Аружанды қолдап жатыр ғой. Бірақ неге басқа қыздар қолдамайды деймін да, именно сезімдерін білдіргеннен кейін қолдап жатыр деп ойлаймын. Айгер маған білдіріп атса, мен жақсы қабылдаймын негізі. Иә, Айза.
Мен ойлаймын, егер де сезімің бар болып тұрса, махаббат бар болса, неге оны айтпасқа да? Жасып жүргеннен не пайда? Онда не үшін ғашық боласыңдар? Жалпы сондай сезімге, махаббатқа ғашықсыңдар ғой сендердің барлықтарың мұқтажсыңдар сол сезімге. Бірақ почему-то ғашық болғанның өзінде айтпайсыңдар. Арай, сен мысалға. Мен ойлаймын, сен айта алмайсың. Мүмкін сенің бывший жігітіңді әріде ұмыта алмасаң да, сен оны айта алмайтын қызсың екен. Біліп тұрмын қазірде. Және де қаншалықты ол орынды деймін. Жігіттер де адамның адам ғой, оларды да жақсы көру керек. Оларға да махаббат керек, оларға Оларда жақсы сөзді есігісі келеді деген сияқты біздің тарапымыздан. Қой, Айзам, мен лучше ішімде қалай берсін, айтпай қояйын, сен құсап мына жерде еңіреп жылап отқанша өзіңді түсіріп. Ал ойлайсың, ойлайтын шығарсың, сені задела этим деп. Нет, өйткені шынайы сезім үшін мен жылауға дайынмын. Мен жаман дым көріп тұрған жоқпын, арай. Жоқ, мен осылай қалам, мен мысалы біреуді ұнатып тұрмын ба, до конца айтпай өтем. Ол адамның өзі бірінші маған ішімде өліп кетеді ол сезім. Ол адамның өзі жақсы. Маған бастап шақ жасамайынша мен өзімді гордый. Енді ол адам сенің сезіміңді бар екендігін білмесе, ол азамат сезіміңді бар екенін білмесе қалай саған бірінші шақ жасайды? Элементарно сұрақ саған. Қалай сонда обязательно қыз бірінші айту керек па? Мен адам сен деп атасың ба? Бірақ бір намек деген дүние бар ғой. Заявка себе деген сияқты дүниелер бар арай. Білмесең жоқ, намек түсінбейтін жігіттер де бар. Айза, заявка себе деген дүние жақсы біледі жақсы. Айза, негізі намек түсінбейтін жігіттер де бар. Сразу айтасың, мен керекпін ба, керек емеспін ба деп уақытты мен болтқа жібермейін дегенде. Мен де Аружан сен сияқты қыздардың қатарынамын. Сразу мен айтамын, свидание болса свиданиесіне шақыра саламын. Екіншіден сыйлық бере ма, бере саламын. Сіздің ответ айтам, я или жоқ деген сияқты. Біздің мінезіміз сондай дік-дік айтасын болды. Мұжып жүрмейміз біз. Андай, дақанса не істейді екен, қазір мен бүйтеді екен. Біз өйтіп жүрем дегенше, біз шынайы сезіміміз бар болғандықтан, біз оған бауыр басып қаламыз. Бауыр басқаннан кейін біз ұмытуымыз қиын болады. Ал жігіттерге бәрібір деп ойлаймын. Уақытында алып жүреді. Уақытында алып жүргенде, жалпы сезімді білдірген, егер қатты жақсы көріп тұрсаң, дұрыс шығар. Өйткені жалпы жігіттің тарапын тезірек жаңа процесті тездету үшін мақсатында. Енді бұл жақта біздің барлығымыз үйлену тұрмыс құру келгеннен кейін Арайдың мақсаты дұрыс деген ойдамын. Және де мен Даниярға айтқым келеді, Арай деппін ғой, Аружан. Даниярға айтқым келеді, Даниярды мен ойлайтынша бұрын андай өзінің мінезі сондай жұмсақтау деп ойлайтын. Негізі Даниярға қарап отырсам, Данияр ынжық жігіт. Ынжық. Ынжық. Өзі ешқашан ешқандай қадам жасамайды. Өзіне ешқандай қадам жасамайды. Не айтып, не қойғанын білмейді. Біреудің тарапынан іздеп отырады. Жоқ, мүлдем келіспеймін. Ынжық деген сөйлей алмайды. Онда ерке болған Данияр үшін қыз алып қашады ғой. Сол үшін мысалы мына жерде яркая қыз отырша, Аружан фигура десе фигурасы бар, түр десе түрі бар, шашы бар, инстаграмында жүргізеді. Сені жоғарыға көтермейді осы қыз ғой. Мен ойлаймыншы, мына Ақеркенің екінші варианты одан да лучший вариант Аружан деп ойлаймын. Мадина, нағыз сені көтереді. Тоқта, мен айта кетейінші, Данияр наоборот красавчик, молодец ше. Қыз жоқ, қызды жамандап отқан жоқпын. Негізі дұрыс, өз сезіміңді білдірген ашық бұл. Оны мен дұрыс деп санаймын өз басым. Бірақ Данияр сені алдап отқан жоқ та шынымен де, мен де сені ұнатамын деп. Сен оны наоборот дұрыс жағынан түсін. Ертең шынымен сен екеуің өтірік сені алдайса, уақыт өте келіп сен уақыт жаңағыдай бауыр басып қалғаннан кейін сені қайтаратын болса, сен тоже өзіңе нет қаласың да. Өзім сұрағаннан кейін бірақ жауап берді ғой, өзім. Негізі оны қинай берудің керек жоқ, ертең уақыт өте келе Данияр жоқ деп тасап кетсе, тағы айтасыңдар, өй сен анжақ болғаның дұрыс еді бұдан қарағанда. Қызды пайдаланып тастаңшы. Енді ұнамаса не істейді енді қыз, ұнамай жатса енді өзінің сезімін ашамай жатса. Адамды бәрі айтты деп ұнатасың ба? Соны түсінбеймін мен. Бұл қызды бәрі ұнатады. Сен жаңа айтып отырсың, бұл қызды бәрі ұнатады деп. Сен қалай ұнатпайсың деп. Сен мысалы қара. Сен мысалы бір жігіт, бәріне ұнайды бір жігіт. Саған да ұнай ма сол жігіт? Сол жігітпен бірге болғың келе ма? Бұл қызға отырған жігіттердің бәрінің көңілі кетіп отыр негізі. Сен қалжы, сен ғана бұл жерде. Жоқ. Кітапты не тупи деген негіз сон саған беру керек. Шын айтамын, сен бұндай қыздарды көрмейсің да, наоборот сен қыздардың артынан жүгіргенін жақсы көресің. Қыздар сені ашып айтқанын жақсы көресің, сен жүгіргенін жақсы көресің. Мадина, неге бәрімізге сөз тигізіп кеттің? Қызға бәрі жақсы көреді. Мадина, жігіттердің артынан жауап бермей қойсаңшы, әркімнің өзі басы. Аружанға кімнің көңілі бар, қол көтерсін. Саған қыз келіп, ұнайсың сен маған десе. Жоқ, ұнайсың, ұнайсың бөлек. Ұнаса да саған ұнаса ұнайсың деп жауап бересің ғой. Одан бөлек енді Аружан ұнамаған Данияр жеткізіп отыр ғой. Мадина өйтіп ынжықсын басқа деп айтудың қажеті жоқ. Иә, Аружан әдемі шығар. Иә, жаңағы түріне көркі сай шығар, бәлкім мінезі де жақсы шығар. Бірақ енді Даниярдың да өзінің жаңа талғамындағы қыз бар ғой бұл өмірде. Бәлкім сол бір сәйкес келмей жатқан шығар әлі. Және оның да сәйкес келген тұста мен Даниярдың әрқашанда осы жерден тұрып та Ақеркеге сезім білдірген сәті бар, басқа бар. Ол ұнатты ма, әрқашанда сезімін дәлелдей және соның соңына дейін жеткізеді. Сол себепті ынжық басқа деп жігіттерді өйтіп
кемсітуді қойыңдар қыздар. Ал Нұрлан, саған сұрақ, сен ұнатқан қыз кәдімгі ғашық болып ұнатып жүрсің. Енді сол ұнататыныңды мойындауға, кездесуге шақырып кәдімгі енді айтайын деп жатқан кезде қыз саған бірінші Нұрлан, сен маған ұнайсың, мен саған ғашықпын десе, сен сол қызбен бірден танысып тоқтатасың ба? Жоқ, қазір өзім мойымбай та кетейінші осы жерде. Қазіргі жас қыздарда ұстамдылық деген жоқ. Кішкене қысылу деген жоқ. Намыс келема білмеймін енді андай жігіт көрме бітті сен маған ұнайсың сен мен бірге болғым келеді деп айтады да оны естіген жігіт не істейді а мынау мен ұнатады значит мен айтқандарым істейді деді ол қызбен ойнап жүре береді қарманы лақтырады дейді балықшы деп содан шығады да мысалы ал айта кетейін егер қызбен жігіт таныспай жатып бір бірімен егер қыз сезім білдіретін болса ол дұрыс емес егер жүріп жүріп танысып жүріп егер бір біріне кішкене сезім ашылып барып сол кезде білдіретін болса ол қалыпты жағдай деп айтқым келеді мен. Ал осы жағдайда Аружандыкі дұрыс па, дұрыс емес? Мен сезім жоқ дегеннен барып, менде сезім бар ғой. Менде сезім бар ғой деп өз айтып тұр да. Жоқ екен біліп тұрсың, сен Даниярдың сезімін аша алмайсың болды. Сен осын қара, сен осын Ерасылмен сөйлесу керек едің бірінші. Ерасыл, Даниярдың ойын өзгертпеші маған. Мен оған сезім бар деп айтсаң, мүмкін өзгермеді. Нұрлан, сен бағана айттың, ең бірінші жігіт инициативаны таныстық үшін нетеді, одан кейін қыз уже болады оған не айтуға. Өзін сезімін білдіруге деп жатсын. YouTube-та сонда өз-өзіне қарсы шығып жатсын ба? YouTube-та жаңа мен күшті бір нәрсе айттым да. Жігіт ереже бойынша, жігіт қызға қадам жасайды. Ереже бойынша, ереже бойынша жігіт қызға қызым боласың ба деп ұсыныс жасайды. Ереже бойынша жігіт қызға үйленесің ба деп ұсыныс тастайды да, бірақ қазіргі сәтте ереже ауысып кетті. Қазір қыздар өздері ұнайсың деп бастайды, қашан маған сөз саласың, менің саған үйленгім келеді, сен маған сөз салсай деп, қазір қыздардың бәрі сондай. Ереже бойынша Данияр, тоқта, тоқта. Ереже бойынша Данияр бірінші қадам жасады, Аружан оған келісті. Бұл ереже бойынша болды. Ереже бойынша Ерасыл бірінші қадам жасады, досы бірінші жасады. Бұл жерде неге ұят жоқ дегенге келдің? Жоқ, мен ол жерде таң қалдым. Отырым да, Нұрлан, сен онда осы жерде отыруға лайықсызсың, неге десең, өйткен саған үміткерлерді бірінші қадамды жасап келеді ғой. Осы жерде мен айта кетейін, алдында дұрыс жауап бере алмай қалдым. Мысалы, бұрынғы кезде жеңгетайлық деген болатын, иә? Мысалы, мынаяқта көрші жақта қыз бар, сонымен танысып көр деп қара тоқта, міне. Мен айтып өткен жоқпын әлі ақерке. Қаладан келіп жатқан қыздар бар. Неге соларға сен неге келдің? Сен отырып үйде күтпейсің ба деп. Сен не істеп отырсың онда ана жерде? Тоқташы, тыңдашы, қара, бұл жерде жоқ, менің сұрағыма сұрақ ретінде істемей. Мына жерде шымылдық деген зат бар да? Шымылдық бар. Екеуі екі жақта отырады, бір-бірін танымайды. Құлақ ана дейді. Шымылдық аржан отыр таныстырды. Осы жерде Камила ханым Шахкер мырза таныстырады да, қара. Шымылдық бар ол жерде. Осы жерде таныстырады. Сосын айтады, сен тасың келе ма? Шымылдық ашыла ма дегенде, иә дейді. Сосын екеуі бір-бірін таныстырады. Бірақ дегенмен алғашқы қадамды үміткер жасайды ғой, мен жасайды. Өйткені сен сияқты тормыз жігіттерге сондай қыздар келеді. Ерасыл. Нұрлан жеңіліп қалды. Сол кезде құтты болсын деп отырмын, Ерасыл, енді тормыз жігіттерді тигізіп отырмыз деп тұрсың ғой. Енді қазір қыздар андай ғой, мойын қасылы болады, сөйтіп жүреді. Жоқ, Ерасылға, Ерасыл саған тиіп жатқан жоқ па, саған тормыз деді ғой. Мен бауырымды тормыз демей қой, мен бауырым тормыз. Ерасыл, онда тұрған не бар дейді ол? Жоқ, мына жерде Нұрлан гәр етіп өзінің понятиясын біреуге тықпалаған жақсы көреді ғой. Ол тормыз дегенмен тормыз болып кетпеймін ғой мен. Ешкім тормыз болып кетпейді оған. Мен Ерасылға қарағанда өзімнің көзқарасы өзімде. Бар қызға мен қадам жасаймын да, бірақ күтпеймін ешкімнен ше. Маған қашан сөз салады екен. Сосын бағана тағы да бір нәрсе айта кеткенмін мен. Арық атқа қамшы жау, жыртық үйге тамшы жау. Жастайынан бай алмаған әркімен ойнаған қыз жау дейді ғой. Сонда саған келген үміткерлердің бәрін солай айтасың ба? Ойдан шығара салған сияқты, иә? Жоқ, мынандай ғой енді. Осыдан кейін қалай үміткер келеді Нұрланға? Айтақта келмей жатыр. Алдында да айтқам, әр жігітке сезімдерін білдіріп, сен маған ұнайсың дей беретін қыз туралы қандай ой қалыптасады деп. Онда Нұрлан, сен бүйтсеш, нағыз бәрін ереже бойынша жасағың келсе, онда үміткеріңді өзің атын атап шақыр. И сені ұнатпайтын қыз келсін. Құрметті менің. Жоқ, жалпылар үміткерлер деп емес, нақты мысалы үміткер Айгүл мысалы. Мына мекенжай бойынша тұратын. Мен сенімен танысуға бірінші қадам жасай алмай жүрдім, қазір жасаймын. Мысалы, көрші ауылда мынандай қыз бар екен деп өздері инициатива жібереді да, мысалы жеңгетайлар. Дәл сол сияқты мына жақта білмейміз біз кім келетінін, кіммен танысатынымызды. Онда былай айтайық, әпкелер, туған туыстар, көршілер, сіздер Нұрланға нұсқаларды жіберіңіз. Ағайын деп. Ал Нұрлан үміткерін енді өзі шақырады, атын атап түсін тістеп, дұрыс қой? Дайын үміткер де бар еще оған. Яғни сен микрофонды алып, мысалы,
Akşi ауылында 25-ші үйде Абай көшесінде тұратын Айгүл 18 жасар. Мен сені үміткерім қып шақырам дейсің. Жоқ, бұл енді артық енді. Бұл енді артық. Бірақ бірінші ережені бұзбау керек қой. Жоқ, мен айтып тұрмын, бұл жерде шымылдық бар. Шымылдықтың аржағында кім келетінін мен білмеймін. Бұл жерде ешкім білмейді. Асла сөйлесеміз, тілдесеміз сол кезде. Жоқ, бірақ қадамды жасап келетін қыз емес па? Қадамдар бек жаса келетін қыз емес па? Шынымен де, жоқ, Нұрлан, бұл жерде өзіңе өзің қарсы шығып отырсың ғой? Соны айтып жатырмын ғой. Сен қабылдағың келмейді, только сен өзіңнің жаңағы правиларыңмен өмір сүресің и соны біреуге пихать етесің. Ну кешір, Нұрлан, сенің правиларыңмен өмір сүрмеймін. Сенің аяқ киіміңді мен киген жоқпын. Менің аяқ киімімді сен киген жоқсың. Өлген аруақ жер таңдамайды. Отырып қалған қыз бай таңдамайды дейді ғой. Сөз таластырғым келмейді. Нұрлан жаңағы сөзге жауап бере алмады да, өтірік бір мақалмен жауап салды. Жоқ, қараңызшы енді, бірақ енді жігіттер өздерің, мысалы Нұрсұлтан, шынымен де үміткер сені таңдап келеді ғой. Сен таңдамайсың, сені таңдап келеді. Демек, Нұрланның айтуы бойынша бұл бітті, ереже бұзылды, ең әуелгі бастан. Жоқ, қазір енді Ағаркеннің айтқан сөзі тормоз деген өзін дәлелдеп тұр да, енді тормоз екенін. Енді айтқан нәрсесінде ұқпайды, өзі айтқан сөзінде жеткізе алмайды. Нәжір мен қазір Даниярға айтқым келіп тұр да, мына жер болып жатқан жағдайға жа, біздің қатысушылар екіге бөлініп, біреу Аружанды қолдап жатыр, біреу Даниярды қолдап жатыр да. Мына жерде мен айтқым келеді, екеуі де сай болып тұр да, бірақ Даниярдың Аружанға сезімі ашылмаған несінде, Аружан қазіргі басында айтып кетті. Әр кездескенде ескі болашақ жарын есіне ала береді, айта береді деген екен. Мен сол үшін деп ойлаймын да, Даниярдың ескі ғашығын еске түсіре бергеннен әлі ұмытпаған. Сондықтан Аружанға деген сезімі ашылмады. Кімді ұмыта алмаған? Ескі жарын. Аружан, сіз баған айтып кеттіңіз ғой, болашақта айта ғашығын айт. Ескі жарын дей, сенде ескі жарың бар ба? Жоқ, ол басқа, бұрынғы болған нәрсе ғой. Негізі Шахкер мырза, мен про нәрсе айтсам бола ма? Мен негізі бар ғой, бай шын айтқан кезде Аружан өте жақсы, керемет қыз. Басында айтқандай маған осыны ашық қыздар ұнайды деп айтып едім. Бәр жағынан жақсы қыз да. Бірақ енді өкінішке орай сезім ашылған жоқ бұл қызға. Мен мысалы білмеймін, өз өзімді кінәлаймын ба? Мысалы мен ана жол соңғы үміткер болды ғой менде, Диляра деген қыз. Иә. Yeah. Соны жіберген кезде прям өзімді жаман сезінушім бар ғой өзімді. Білмеймін неге екені олай. То что вот менде егер мүмкіндік болса да, шын мәнінде қайтадан танысқым келетін еді сол қызбен. Дилярамен. Дилярамен, иә. Бірақ жаңа оны айтып керек жоқ. Ынжықсын, анаусын қалай ұнамайды деп да, ол мысалы Аружанға дейін болған нәрсе ғой ол. Иә. Yeah. Мен сондықтан мен оны сезім ашылмады да менде. Яғни сен Диларамен таныстықты өзің тоқтаттың, бірақ бір әттегенай қалып қалды ма ішінде? Иә. Менде мына жақта наразылық туып жатыр да. Аха. Неге? Неге оны бастан айтпадың? Мысалға мен саған ойыншықпын ба? Мына жерде басында сен өзің маған айттың. Тоқтар, Сәкен. Сәкен, не айтып отырсың сен? Мен вообще. Сен вообще маған бургер алып беру керексің. Сен бірінші кездесуде маған айттың, мен айттым сен жаңа қызды қиялмай отырсың ба деп, көңіл күйі жоқ болды да, қиялмай отырсың. Аружан, мен сен пайдаландың, ол сені пайдаланды. Квитпіз ғой, қарашы. Жоқ, Сәкен, Сәкен, тоқташы. Қолдану деген, пайдалану деген нәрсені дұрыс айтып отқан жоқсың сен. Мен реально мен Ерасылдың айтқанын мысалы да, досым ретінде жерге тастамайын деп танысып көрейін дедім. Дос үйленді сөйлен онда. Реально жібердім Диларын, жібергім келмесе де мысалы да, бір какой-то бір. Жібергім келмесе де. Жоқ, имеет в виду ондай. Жоқ, жеткізе алмай отыр Данияр, былай ғой, кімді Диляраны келгенде шынымен ұнатты. Бірақ білмеймін енді қысым көп болды ма осы жерде қатысушылардан? Қатысушылар емес, Ерасыл десе айтыр. Ой, қаһарман, келсінші, қатысушылар сен неге оны жіберіп жатсың деп қысым көрсе. Білмеймін, кетіп бара жатты. Кетіп бара жатқанда Даниярдың көзінен кәдімгідей қимастық сезімді байқадым да мен. Онда неге жібереді? Қимастық сезімді байқадым және ол кетіп бара жатқан кезде Диляра. Қаһарман, ол жылатты ғой Диляраны. Кәдімгі жылап кетті ғой сол кезде. Жылап бара жатқан кезде, жылап барған кезде бәріміз айттық. Көзінен атқан. Ерасыл десе, Ерасылдан қазір сұрасаң, ода тұрған не бар деп жауап береді. Негізі мына жерде бар ғой. Және Аружан, уайымдама, сені осы жерде Данияр ұнатпаса да, қазір шет жақта отырған бір жігіт өте көзі тесіп отыр. Мен Данияр айтқан болатын, не ты первый, не ты последний деп ше, менде артынан жүгіретін жігіттер көп шүкір ше. Оны емес, просто маған ұнамағаны, мені неге алдадың сен? Жоқ, ол қызды ұнатпадым. Айттым, қайтарған кезде ертең ақ барып айтайық, сол қызды ұнатып тұрмын, сол қызды қайтарамын деп. Мен ештеңке демеймін саған. Жоқ, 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 жалғастырамыз деп өзің үстіп-үстіп алып келдің да. Мен мына жақта как будто бір ойыншық сияқты болып қалдым ғой сенің жаныңда. Менің түсінбегенім, қимай жібергім келмесе де жібердім деген. Бұл жерде жау кім сонда? Яғни кім сені жаңағы Диларамен таныспа деп мәжбүрлеп
Жоқ, саған танысуға болмайды, Данияр. Данияр, жоқ, мен оған ғашықпын. Жоқ, сендер танысыңдар, тоқтату керек деп. Кім айтты? Жоқ. Мүмкін ол кезде сезім ашылмай. Сезім ашылған жоқ, қазір ойлана келе уақыт. Мысалы, жаңа да Аружан айтып отыр ғой, неге сен басында маған айтпадың ондай нәрсені деп. Мен ойладым, уақыт өте келе мен оны ұмытамын деп ойладым да. Аружанмен танысатын. Бұл жерде сезім ашылмады емес. Ерасылдың бақыты үшін, бұрынғы қызының бақыты үшін атсалысу мақсатында Диларамен қоштасу керек болды да, амалдың жоғынан Аружанмен танысу керек болды. Сол себепті де енді қазір өкініп отыр, бекер сөйттім, бірақ дегенмен де екеуі бақытты отыр. Болса өз айтушы еді ғой Данияр. Айтып отыр ғой, қапсы маған деген сол кезде ашық айтуым керек еді. Мысалы, мен соған сөйтіп айтсам, сен Диларан жібер деп, мен саған сондай әңгіме болды ма? Или маған сондай бір өкпе ренішің бар ма? Соны как есть айтшы. Мен саған сөйтіп айттым ба, Диларан жіберші деп? Жоқ, ол айттым деп айтпайды ғой. Просто бұл жерде қазір көпсі түсініп қалады, что мен кінәлімін деп. Жоқ, сен өзің айттың осы жерде. Ерасыл, сен айттың, бір оқпен екі қойын атып жатырмын деп, сенің неқті аузынан сөз шықты ма? Болды, сен өз аузынан сұрап қалдың. Нұрлан, қараш, мен оған дейін, Диляраға дейін мен Даниярмен сөйлескен болатын. Аружан қалай өзі, жақсы ұнай ма саған деген кезде? Данияр өзі айтқан болатын. Сен беттің нәзерге шыққан кезде артынан жүгіріп кеттің, не істерін білмей қалдым. Сосын барып ойлана келе Даниярмен екеуін тастырып жіберейін дегім келді деп сен нәзерде өзің айтқансың. Енді одан ол сөзінен тайып тұрған жоқ қой. Яшын, мен солай болды, Диляра келгенге дейін болған әңгіме болды дейді. Бірақ сені жаңағы ұнап тұрған Диларамен екеуіңді ажырастырған кім? Ажырасқан еш, сол жаңағыда айтып отырмын ғой негізі. Жоқ, тұра тұрыңыздаршы. Данияр, әр сөзге мұқият болу керек. Мен Диляраны қимасам да қоштасуға тура келді. Неге қоштасуға тура келді? Не үшін? Яғни мен отырмын бір бағдарламада, жарымды іздеп, бір қыз келді, маған ұнайды. Менің ұнатуым ашылды, ол қызда, ол қыздың да ұнатуы ашылды. Екеуміз бір-бірімізге жарасып тұрмыз, бірақ мен онымен қоштасуым керек. Неге? Қаз айтамын. Өте қызық сұрақ. Жауабы болады деген үміттемін жарнамадан кейін алыстамын. Соңғы үміткері Диляра жайында әңгіме қозғап отыр. Негізі Диляраны қимаған едім, жібергім келмеген еді, сезімім әлі сөнбей жүр дейді. Осыған орай логикалық сұрақ, иә, Данияр? Не үшін жібердің онда? Бар ғой, негізі, Камила, мен өмірімде ондай адамдарды кездестірмесем айтпайтын едім. Бірақ кездестірдім, жиі кездестірдім. Және түсінсем бұйырмасын, бар ғой, осы өмірлерінде бір жәбірленуші тарап болуды жақсы көретін, бір қиналуды жақсы көретін, бір қиналып өзімен өзі, өзіне өзі бір мәселелерді жаңағы тудырып, сол мәселелермен күресіп, біреу тудырып атқан жоқ, өзіне өзі тудыратын адамдарды таңғалдырады негізі бар ғой. Мысалы, қарашы, саған бір қыз ұнады, сен келдің, таныстың, бір-біріңе ұнап тұрсыңдар. Ал енді обязательно өміріңнен сериал жасау керек пе? Жоқ, енді біз бір-бірімізге ұнасақ, екі бөлек кетуіміз керек, содан кейін ұзақтан бір-бірімізді сағынуымыз керек деп. Неге? Оны аттап өтіп, бірден бірге болмасқа. Жоқ, негізі бай ғой, Шахкер мырза. Басында Диляра келген кезінде, менде оған ешқандай не болған жоқ. И мен ол тарапынан көрдім да, маған деген несі, анау несі, симпатия сезімі ашылып баратқан көрдім. Егер мысалы мен өзімде сенімді болған жоқпын сол моментте. Мысалы мен өзімде сенімді болғаннан 2-3 4 кездесуден кейін мысалы тоқтатқан кезде анау қызға өте қатты ауыр тиетін еді да, Диляраға мысалы. Өйткені 19 жастағы қыз былай қараған кезде. Сосын мен ойладым да, изначально бір встречадан кейін ондай нәрсені мен өзімде сенімді болмағаннан кейін тоқтатамын дедім. Сөйтіп тоқтаттым. Тоқтатқан кезде сол кезде менде ашылды оған. Сол моментте, өйткені неге? Потому что ол сол кезде жылады. Жылағаннан кейін бір ауыз айтқан жоқ қой мысалы мен туралы. Мысалы басқа біреулер болса да мысалы там неше түрін айтатын еді ғой мысалы, ей сен неге бүйттің, неге маған айтқан жоқсың, сен типа осы неше түрлі момент бір ауыз сөз айтқан жоқ маған дегенде. Сосын маған өте қатты ұнады да мысалы, хорошо деді, үндеген жоқ, даже түк айтқан жоқ. Содан кейін мен ойладым, мә, анау
Onda Arujan men ne için kezdesin degen sıyaq suraqtar koy bolot. Arujan sağan sezimi aşıldı koy sonda. Arujan da sezimin jalka emes pa sağan? Жана айттың, Диларың сезімі ашып кетуі мүмкін дедің, бір неден кейін қайтара салдың. Сонда Аружан сезімі саған ойыншық болып тұр ма? Аружан да 19. Жоқ. Ол да жас қыз ғой? Жоқ. Аружан сезімі не істейсің? А оянды сезімі не істейсің енді? Жылап қалады қазір мысалға. Жылашы Аружан жанағындай. Жоқ, одан кейін қазір Аружан кетіп қалғаннан кейін артынан тағы айтып отырсаң, менің Аружанға деген сезім ашылып кетті. Данияр, сен кішкене бір тұрақталсаңшы. Тұрақталса. Жоқ, Данияр қара. Деп айтқан жоқ. Ол қыз көрдіңдер ғой? Қалай сезімін қалай білдіріп атқаның, ішкі жан дүниесіндегі нәрсенің кәдімгі бір көзінен ғана байқайсың басқа. Аружан мақұлы қиындық өмірде көрген шығар, түрлі жағдайлардан өткен шығар. Осы жағдайдың өзін мысалға күліп қалып, Дилара келеді деп ойласаң да келмейді ғой. Жоқ, бұл жерде не айырмашылық бар? Дилара мен Аружанның, Аружан мен саған айырмашылық бар деп отқан жоқпын. Жоқ, Данияр айтып жатыр, Дилараны бір кездесуден кейін ары қарай қинағым келген жоқ, жылап қалама деп не істедім деп. Аружан да дәл сондай жағдайда отыр ғой мысалға. Екеуін неге Аружанды басынан бастап бір кездесуден кейін айтпады? Дәл сондай қылып Аружанның маған деген сезімі бар. Бір кездесуден кейін ақ қандай жағдайда кеткенін көрдіңдер. Аружанмен қазір бір апта, екі аптадай таныстық болып жатыр. Бірақ Аружан оны жай ғана өзі кәдімгідей қалай бар солай қабылдап отыр ғой. Ол қазір сондай түр жасап отыр, ішінен ұнатып тұр, тіпті тұрмысқа шығуға дайын отырған жігітті осындай әңгіме айтып отырса, оның ішінде қандай жай күйі болып жатқанын біз білмейміз ғой, қаһарман. Мына жерде Даниярды жазғырып керек емес. Мысалы, біз кейбір адамдар да, когда қасында кезінде қадірін білмейміз да, кеткеннен кейін міне тап айырылдық қой деген кезде барып сезіміміз ашылып сөйтеді да, сосын Даниярға сұрақ қойым келіп тұр. Сен Аружанмен өстіп кезесіп жүріп, Дилярамен сөйлестің ғой, иә? Өйткені білесің ба, есіңде ма? Сен мен мына жерде отқан кезде маған мені сұрағансың. Сен екеуің жұп, мен екеуің, яғни бұрынғы жұпым мен Диаспен бірге қыдырып жүргенде Диляраны көріп пендер дегенде мен саған айттым, Диляра деген кім деп, сол кезде есіме келмей қалды. Сосын артынан барып маған жаңағы Диас айтып жатыр, сөйтіп кімнің Даниярдың жұбы бізді көріпті деген сияқты. Сол кезде сен қайдан білдің деймін да, сол біз ол маған жазған болатын WhatsApp-тан. Бірақ получается сендер Аружанмен кездесіп жүріп те сөйлесіп жүрдіңдер, иә? Жоқ, ол маған бір рет жазған болатын. Сол араймен жұбым көрдім деп те қана жазған. Ол маған айтты, Диляра айтқан болатын, мә сен Аружанмен танысу үшін мені жібердің ба деген кезде сол сондай сообщение болған WhatsApp-тан. Содан кейін айтты, иә мен арайда сендерде бүгін жұп болғандарды көрдім деді. Осы поэтому мен саған келіп айттым. Лара. Жоқ, екі әңгіменің арасы мүлдем тоғыспайды ғой. Араймен кім жүр екен және менімен мені не үшін жібердің деген әңгіменің арасында да бір әңгіме болу керек. Жоқ, тоқташ, мен саған айтып отырмын ғой, разговор неден басталды? Разговор басталды, демек, сөйлесіп Аружанды таңда мені қайтарын Аружанмен танысып атсын деген сияқты. Ол жерде андай кішкене обидасы болды да тоже. И содан кейін сол сөйлесіп атқан, сол тараптан сөйлесіп атқаннан кейін сен не деп жауап бердің сол кезде? Сонда не деп жауап бердің? Нені? Аружан мен танысу үшін мені жібердің ба деген кезде? Иә, айттым, иә, танысып отырмын дедім. Менде Даниярға бір сұрақ бар да. Егер де маған мүлдем сезім болмаса, неге жаңағы мені құшақтап, өзін құшақтап бітіп? Жо-жо-жо. Ол тактильность деген, мысалға құшақтаған кезде адам уже бауыр басасың ғой бітіп. Жоқ, Аружан құшақтат дегеннен көрі құшаққа кішкене кіргенді шамалы айтып өту екен. Соны айтам, не үшін бізде қаһарман сөйледі, не үшін мына жерде өз өздерін позорларын шығарасыңдар, құшақтады, анау отыр сүйді деп. Не үшін олай? Кім позорын шығарса, анау деп сөйлейсің бе? Атым бар шығарма, ұштарай. Жоқ, ренжіме. Шеттен шықпа, мен есімім Айзат, Айза танымасаң. Шықпа шеттен олай. Жоқ, бұл ғой, бірінші рет айтып отырған жоқпын ғой, атың. Ладно, Айза, ұмытып қалдым. Анау деген не сөз? Анау отыр деп. Отырамын. Жоқ, неге өз өздерің позорларын шығарасыңдар? Жоқ, арай, ол жерде позор емес, жігіттің. Не, құшақтаған позор ма сонда? Жоқ, арай, қарашы, жігіттің әңгімесімен. Просто так, сол үшін, мысалы, қанша адам көріп отыр сендерді, ата-аналарың көріп отыр, а сендер келесіңдер да, уже когда жігіттен айырылып баратқанда, сен менің ерімнен сүйдің ғой, или сен мені құшақтадың ғой? Мен сүйді деп айтып тұрмын ба, мен құшақтадым деп тұрмын ғой? Сен емес, вообще жалпы айтып жатырмын. Енді маған тегізіп айтып отырсыз ғой. Сен темаң ұқсайды. Жоқ, мен айтайын, Шақ мырза. Мен айтайын, шо, ол жерде не үшін арай сен позор деп атсың? Жігіттің айтқан сөзімен іс-әрекет сәйкес келмегеннен кейін айтады да енді соны дәлелдеу үшін. Не үшін айтады енді басқа? Жоқ, позор. Шынымен де позор. Қойшы, арай. Айза. Бірақ сен де, иә, сен де өз үміткеріңмен бір кездескеннен кейін бетіне сүйісіп амандасасың. Арай, саған айтамын, қарашы. Бай ғой, неше жылдан бері, соңғы 6 жылда
6 жыл мен сезімге мұқтаж жанмын. 6 жыл бойы мен ешкімге ғашық болған жоқпын. Ғашық болғым келді. Махаббатты сезінгім келді шынымен де. Және де 6 жылдан кейін ғана махаббатымды тауып, ғашық болғанымды түсінгеннен кейін мен өз сезімімді бірінші білдірдім, эфирге шақырдым, үміткерімді түсініп тұрсың ба? Өйткені мен 6 жыл бойы осыны күттім, ғашық болайыншы. Айза, иә, ғашық болдым, шақыра бер. Ой, қалай сен айтасыңдар сезіміңді бірінші бітте сүттесің деген айттың ғой? Сезімді бірінші айтасың деген сөз жоқ, болған жоқ. Енді сол, енді ол жоқ. Оны айтпаса да болатын еді ғой дейді. Иә, сезіміңді білдір, ғашық екеніңді айт, бірақ жаңағы ты же меня в губы целовал деген керек емес ақпарат қой бізге дейді. Жоқ, енді ол деген өмірде бар дүние ғой, Шахмырза. Ол өмірде бар дүние. Біз кішкентай балалар емеспіз. Понятное дело, что біз құшақтаймыз. Құшақтай, қолымыздан ұстаған бұл орынды құшақтау да мүмкін. Бетімізден сүйгенде ол да орынды ғой. Сен неге періште отырып отырасың? Жоқ, мен қанша жерден періште болмасам да, мен ондай нәрсені ортаға келіп айтпаймын. Өйткені біріншіден үлкен апалар көреді, кішкентай балалар көреді. Бір-біріне құшақтайтын деген өмірде де бар дүние емес па? Дос ретінде құшақтау бар, мысалға. Дос ретінде құшақтау, мысалға, сен мен бес, вы же обнимаетесь же? Мысал ретінде обнимаетесь, я? Құшақтайсыңдар ғой бір-бірлеріңді. Неге құшақтасқан кезі ғой? Сен үміткерің бар, сен жұбың бар, қызың ғой, жұбың болды мысалға. Сен неге құшақтадың онда, Бекішті құшақтаған сен емес па мысалға? Неге құшақтайсың онда сен? Жоқ, бұл жерде сұрақ қай жақтан туындады? Негізі бірден ұрысып кетуге дайын тұрсыңдар. Аружан айтты, сен мені ұнатпасаң неге құшақтадың деп. Сонымен қаһарман қостады, онда сен неге құшақтадың? Жоқ, жаңағы эфирде көрдіңіздер ғой, қолымды ұстап алып кетті ғой мысалға таныстық залына. Сыйластық басқа қыздар сен қолын ұстаған жоқсың ғой. Сәке қолын ұстаған жоқ. Ну енді Сәкен, ол Сәкен, Данияр, ол Данияр. Бірақ енді Сәкен ұстамады деп, енді Сәкен былай істемеді, Сәкен былай істеуші еді деп, енді Даниярды Сәкен болу керек. Не пайда болады ғой, бірақ енді қолынан ұстады деп, енді бірінде. Жоқ, Аружан, Аружан, сен қайта Даниярға өзің айтып жазып жүрдің ғой мысалға. Неге менен қашқақтайсың? Неге мен сені жаңағы шақырған кезде неге бір кездесуден қашасың деген сияқты мәселелер болды. Сен қайдан білесің жазып жүрген? Данияр саған көрсетіп жүр. Жоқ, Даниярдың қасында жүрдім ғой өткенде. Мен үйге қонуына дейін бардым, қасында бірге болдым ғой мен. Сол кезде де айтып отырмын да. Сен өзің сендер достарыңды басқа дегеннен көрі, сенде сезім бар, сенде иә қолынан ұстаған бар, саған қатты мүмкін қатты сезілетін шығар. Бірақ сырттан қараған кезде сен тараптан ондай жағдайлар көп болды Даниярға. Даниярдан бар. Андай бар еді ғой. Суреттегі Данияр әпшенедегі мен деп сен ме сөйлесіп жүрген атынан? Жоқ. Негізі бар ғой Данияр. Сонда сенің бүкіл қыздармен сөйлескеніңді кімнің қолынан қалай ұстап жүрсің, бәрін-бәрін қаһарманға айтып отырсың? Жоқ, бәріне сол кезде қасында болды да, именно жазып жатқан кезде. Мен мысалы былай айтайыншы, біз мысалы таңертең жұмысқа келгеннен кейін, кешке жұмыс біткеннен кейін енді бір күннің 14 сағатын кем дегенде мысалы Әлібекпен, Ерасылмен, Камиламен, Венерамен өткіземіз. Бірақ мен Әлібекке кім не жазып жатыр, тіпті Әлібек пен Камила не сөйлесіп жатыр, Венераның жігіті бар ма жоқ па, біз оны білмейміз. Өйткені ол этикадан тыс зат. Яғни мен келіп Венера саған кім жазып жатыр деп қарасам, енді бұл көргенсіздік қой шынымен де. Яғни бұл бір ақымақтық қой кем дегенде. Өйткені Венераның өзінің жеке өмірі бар. Ерасыл саған әйелің не жазып жатыр деп қасы телефонына түніп тұрсам, енді Ерасыл айта алатын еді ғой, иә біз бірге жұмыс істейміз, Шахкер менің қасымда жүреді деп. Бірақ енді қаста жүрумен жеке мәселелеріңді талқылауының кіммен қалай талқылап жатқанын білу екі бөлек дүние ғой. Жоқ, жеке емес, біз Жанияр, Данияр жеке болғанда ортақ қыздарың ба не арыз? Жоқ, Данияр менің жақын досым, және Даниярдың бақытты болуы үшін мен барлығына қолымнан келгенше айтам, менімен ақылдасып жатса мен барлығынша көмектесемін, қай кезде де қай тұста да. Жоқ, енді сен өзің қараған жоқсың ғой, өзің қараған жоқсың, иә? Данияр өзі берді, қарашы, не істейін деп. Қараған жоқсың емес, мен кәдімгі сөйлесіп жатқан кезде естіп қалдым, сөздерінен байқадым. Сосын сұрадым Даниярдан. Сен жазбаларды көрдің дедің ғой, қаһарман. Сен нақты жазбаларды көрдің дедің. Енді қасында отырдық, иә, прямой эфирде отырдым, қасында сөйлесіп отты. Мен қарап, енді ақылдасам ғой не деп, одан жазбағанның өзінде. Сен өзің қарадың ба телефонына? Жазбағанның өзінде біз бірімізбен кәдімгідей бір адамдарша бір-бірімізге жанымыз ашитын тұстар. Мен жұмысқа барған кезде қаһарман екеуміз бірге барғанбыз сол күні. И қаһарман тұрды да өз телефонынан тиктоктан прямой эфирға кірді. Сосын мен тұрды да мен айттым, давай сенікін мен алдым да, мен екі телефонымда біз бай қойып қойдық та, қаһарман мен қасымда тұрды, мен ойнап жаттым сол моментте жұмыста. Сол кезде екі прямой эфирде получается екеуміз тұрмыз. Мен ойнап жатқан кезінде адамдар жазып жатты, сол кезде қаһарман сөйлесіп жатты адамдармен.
мысалы неткен со кезде аружан жазсан ғой маған со кезде битіп енді сообщение келген кезде оқылады ғой по-любому прямой эфир тұрғаннан кейін сообщение келген кезде үстінен кімнен жіберген енді үлкен хат қаһарманның айтуы бойынша білмеймін енді ол бір үлкен хат болу керек үлкен хаттың басы ғана көрінеді ол мағынасының бәрін қайдан түсініп қойды ол бір ертек айтпаңдаршы құдай үшін мен мына жерде өзімде жұмысым бар ғой просто Данияр айтқан сол кезде мен саған келемін жұмыстан кейін деп содан кейін жазғам сен келесің ба или мен өзім жұмыстарымды істей берейін ба ары қаратай деген сияқты Данияр жауап бермегеннен мен жаздым келесің ба деп или че деген сияқты негізі бар ғой мынандай бір сөз айтылушы еді негізі нағыз өсекке нағыз өсек әйелдердің емес еркектердің арасында Bunu өсекке жаттықса ешқандай жатқыза болмайды шәке. Бұл өсек қаһарман жатқыса. Бір-біріне шынайы достың бір-біріне жақын шынайы тілегі, шынайы ойы деген сияқты мен айтар едім. Оны өсекке жатқызып біз жұртқа жайып басқа қылып атқан жоқпыз. Сау да. Бұл бай бар да. Қазір өсек өткен айтайын ба неге өсек? Бұл сенің тарапынан өсек емес. Дәл қазір сенің айтқаныңнан кейін бұл өсек болды. Ал оған дейін ол Даниярдың тарапынан айтылып жатқан өсек болып есептеледі. Неге? Өйткені екі адамның арасында болып жатқан затты екі адам ғана білу керек. Айтайын ба, қаншама отбасы осындай өсек құмарлықтан құлдырайды. Мысалы, қыз деген күйеу ренжітіп қалса, бірден анасына барып кәдімгі бүйтіп-бүйтіп істеді, үйтіп-бүйтіп істеді дегеннен кейін ата-анасының аралары жақсы бола алмайды енді ешқашан. Күйеуін жамандап тастады ма ата-анасына, олар бұрынғыдай енді күйеу баласына қарай алмайды. Сен анаңа жамандап тастадың ба келінін, енді ол анаң сенің келініңе дұрыс көзқараспен қарай алмайды. Досыңа айтып тастадың ба бірдеме деп, ашуланып тұрып, мына қыздың жасап жатқанын қараш қаһарман деп, содан кейін келдің де татуластың. Бірақ қаһарман бұрынғыдай бола алмайды уже сенің қызыңмен. Бұның бәрі таза өсек. Шын айтам, енді екі адамның арасында болып жатқан дүниені Екеу ғана, сен білесің бе, мысалы, Қазақта мысалы мынандай бір ұғым бар. Үйге 150 мың қонақ келсе де, үйдігінің кез келген ана шегесіне дейін қарап шығуына құқығы бар, бірақ жатын бөлмеге құруға, кіруге тыйым салынған. Екі жастың жатын бөлмесіне кіруге тыйым салынған. Екі жастың арасындағы әңгіме де осы жатын бөлме сияқты ғой. Екі адамның арасында ғана болған. Жоқ, жатын бөлмесі емес қой. Мен жатын бөлмесіне қасына кіретін адамға Даниярдың жаңағы жүрегі кім деп соғады. Мен соған қарай ықпал етем негізі. Барынша соған байланысты ақылымды айтам. Сенің ықпалыңа зәру ма? Зәру емес. Сен қыздар арасында болмай шығар. Бізде жігіт арасында қадымды жаңын ашу болады деген сөзің ба? Біреудің перепискасын оққан ұнайынсан, оқыдың. Сенің перепискаңды көрсетсенде оқымай, маған қызық емес. Маған досымның бақыты керек түсінің ба? Жоқ, мына жерде қаһарман. Мысалы жағында, бай да, мысалы, қаһарман мен мұсылман жағынан досым ғой негізі, жақын досым. Ақи, иә. Мынандай хадис бар, пайғамбар сасалам айтқан ғой. Тот, кто советуется, тот безопасно сидит. Кім біреуден ақыл сұраса, ол обязательно өсек емес ол. Ақыл сұрау деген Данияр бар ғой, ақыл сұрау деген ол басқаша. Мысалға, қаһарман, мен осылай адасып кеттім, шатасып жүрмін, осылай-осылай қандай кеңес бересің десе, ол бөлек дүние. Мысалға, жеке жазбаны, аружанның жазған дүниесін қаһарманға көрсету, ол шариғатта жазылған екен деп айта алмаймын. Жоқ, мен оның бәрін ашпаймын. Сен мысалы ақыл сұрасаң айтайын ба, не деп ақыл сұрауың керек едің? Қақа, осындай жағдай болып тұр. Мен бұрынғы үміткерім Диляраны жібердім де сезімім ашылды. Қазір менің қасымда аружан жүр. Ол қыздың да сезімі ашылып жатқан сияқты. Мен шатасып кеттім, қаһарман, мен не істейін? Қалай істесем дұрыс болады деп, ешкімнің ешқандай жазуларын, жазбаларын көрсетпей, өзің келіп жағдайды ұсынсаң, қаһарман келіп ойланып толғанып, бауырым, сенің орныңда болсам, мен осылай істейтін едім десе, бұл өсек емес, бұл кәдімгі сенің бір шағымыңды бөлісуің. Ал қараш аружан не жазып жатыр маған? Міне, қараш, міне, қараш. Кездесейік, келші. Құшағымның ішіне еніп жатыр мынаның, қараш, қаһарман десең, бұл өсек уже. Шақкер мырза, ой емес, ой, жаңа сіз айтқаныңыздай дәл солай болды, мен қаһарманға келіп айттым. Енді қаһарманның айтып отырған сөзіне негіз алып отырмын, қаһарман қазір 19 миллион халықтың алдында аружанға сен құшаққа енетін қызсың ғой деген сөзді айтуға ұяттанған жоқ, айтты 19 миллион халықтың ішінде. Және де айтты, Данияр сені құшақтады емес, сен Даниярдың құшағына барып жатып алдың деген сияқты сөзді айтты. Осыдан кейін айтып отырмын, сен қайдан білесің, оны қалай дәлелдейсің деген кезде, өй, Даниярға жазып жатқан жазбаларың ше деді, бұны аргумент ретінде пайдаланды. Ал енді сұрақ, Даниярға жазып жатқан дүниені неге қаһарман біледі? Жоқ, енді келесің ба деген момент болды ғой сол.
Жазғаннан бөлек біз кәдімгідей сырласамыз айтып тұрмын ба, әрбір нәрсені жазғанның жазбаға қатысты нәрсе жоқ. Біздің арамызда сыр деген жоқ негізі шыны керек. Барлығын айтамыз бізде. Бізде өзімізше кәдімгі достығымызда ешқандай бірімізден жасыратын дүние жоқ. Сол себепті кәдімгі шынайы жақсы. Араларында не бар екен білмеймін, екеулерің дұрыс еді. Жарайды енді, бір түрлі әңгіме. Негізі бар ғой, осыдан ғой, мысалы кейбір қыздар болады. Мен мысалы ондай жағдайларды кездестіргем, кейбір қыздар болады, қол жетпес, иә, бір ауылдың, қаланың, мектептің ең сұлу, университеттің ең сұлу бір қызы. Әр жігіт содан дәмелі болып жүреді. Шіркін бір көз қарасына ие болсам, ау шіркін маған бір қарасау деп. Ол қыз қарамай қояды. 5-6 рет сөйтіп талпынатты, содан кейін қарамай қойғаннан кейін достарына айтады. Мен бұл қызбен былай да жүргем, үйткем де, сөйткем де, анау да, мынау да деп. Содан кейін анау анаған айтады, мынау мынаған айтады. Ортада қыз ешқандай көңіл бөлмеген, бірақ қыз жайлы аңыз әңгімелер басталады. Жігіттердің бастаған. Бұндай фактілерді көріп отырмын. Және осы фактінің кәдімгі бұлағының көзін көріп тұрғандай болып тұрмын қазір. Сендер Аружан жайлы екеуің отырып алып талқылау деген кәдімгі шемішкені қосып алып өсектескен деген сөз ғой бұл. Дәл ой болған жоқ шақырмызда шын айтқан кезде. Мен бүкіл бірақ енді нәтижесін қарашы, қара Аружан отыр. Сенің көзіңше болып жатыр. Сенің досың ақылдасатын. Данияр сені құшақтады ма, жоқ әлде сен құшағына еніп кеттің бе деген кезде, қаһарман тұра тұр, есің дұрыс па, не деп тұрсың қызға? Қойсыш, таныстығымыз тоқтайды қазір. Бәрі дұрыс болады. Сен неге айтпасыңшы олай дегеннің орнына, сен үндемей отырсың. Дұрыс қой. Жоқ, Аружан өзі бастады ғой. Сен мені құшақтадың ғой, не еттің ғой деген әңгіме басталды. Өз мәселесі өзіне, бірақ қаһарман неге қосылу керек? Жоқ, Данияр кәдімгідей өсіп үндемей жауап бермей қалады. Мен сол кезде сол нәрсенің кәдімгідей ашық айқынын білдірген себепті мен айтып отырмын. Жоқ, қаһарман кішкентай бала емес қой, 30 жастасың ғой, Данияр өз пікірін айтты. Енді 30 жаста болғанмен Даниярды көріп тұрсың ғой, сенің көңіліңе қарашы Аружан. Қаһарман айту керек. Сенің көңіліңе қарайды, қатысушылардың көңіліне қарайды, әркімнің көңіліне қарап сөйлейтін Данияр. Біз сияқты тіке айта алмайды, сол себеп не істеймін? Бұл бәрілеріне тоқтыныш. Мысалы мен 30-данмын, менің атым Данияр, мен өзім решение қабылдаймын. Иә, және сол соңғы шешіміңді өтініш қабылдашы, өйткені Диляра факторы бар бұл жерде. Диляра қайтып келмейді дейді Сәкен, бірақ Арайдың сөзіне сенсек, бұлар сөйлесіп, тілдесіп жүр. Демек қайтып келу әбден мүмкін. Мүмкін жоспарлаған, досымен сырласқан жоспар бойынша Диляра күтіп отқан шығар, қашан шақырады деп. Кім біледі? Әбден болуы мүмкін. Және Данияр бірдеме айтам дейді, тоқ етері жарнамадан кейін алыстамаңыз. Студия ортасында Данияр мен Аружан отыр. Және шешілмеген мәселе бар, таныстық тоқтайтын сияқты. Данияр ендігі қалай ары қарай жүреді екен, мүмкін Диляраны шақыра ма, жоқ әлде жоқ шақырмай ма, Аружан мен жалғастыра ма дейді ма, білмейміз әлі. Бірақ Данияр, саған айтқым келгенін көріп жатсың ғой, мысалы қатысушылардың бір тарап, бір шамасы наразы болып жатыр саған. Жалпы өміріңде соңғы кездері бір қызықсыз, түсіндіре алмайтын дүниелер өте көп болып кетті. Бірақ соның барлығы білесің ба не үшін болып жатыр? Өйткені сен жақсылап тұрып бір өз сөзіңді нақты қойып айта алмайсың. Мысалға сұрақ қойса да бір қызық жауап бересің. Сенің орныңа қаһарман жауап береді деген сияқты дүниелер ғой. Ал егер нақты-нақты менің шешімім осындай, Аружан ренжіме, ол былай да былай да деп сен нақты даусыңды шығарып барлық сұраққа жауап берсең, бұндай дау туындамайтындай еді. Енді өмірде ондай болады, сені түсінуге болады расымен де. Енді ол кезде мүмкін расымен де бірдеңеден қорқып қалған шығарсың. Диляраны өз адамың ретінде көрмедің, бірақ артынан ойлана келе қимастық сезімі пайда болды. Болады адамда ондай сезім, одан ұялудың қажеті жоқ. Аружанмен де таныстық тоқтаса, ондай да болуы мүмкін. Енді сен робот емессің ғой, адамсың ғой, сезімің ашылмаса қайтесің? Бірақ осының барлығын сен әдемілеп түсіндіре алмай жатсың. Және есіңізде болсын, Аружан, жігіт сізді құшақтаса, ол жігіттің кінәлі емес, ешқашан кінәсі болмаған. Жоқ, кінәсі емес деп мен оны кінәліп тұрған жоқпын ғой. Айтқаным... Яғни сен мені құшақтадың ғой, қалайша сонда сенің сезімің жоқ деп. Жігіт баласы сезімсіз де құшақтай алады негізі. Оны енді... Иә, жоқ, ол Даниярдың жақсылығы жамандығы, немесе жігіт баласының жақсылығы жамандығы емес. Мысалы, қыздың қолын ұстауға ынтызар болу осы қыздың қадір қасиеті. Яғни мен оның бүгін қолын ұстадым және ол, яғни қолын бүйтіп тартып алған жоқ. Уф деген сияқты бір қуаныш болу үшін, яғни көрінген көк аттыға қолды ұстатқыза бермеу керек. Мен бүгін оны құшақтадым, демек бұл енді мендік болуға, кәдімгі менің сезіміме оңды жауап беруіне 80% кепілдік деген сөзді айту үшін, ол құшақтау деген кәдімгі бір
қол жетпейтін бір нәтиже болу керек. Ал енді ол құшақтағысы келді, сіздер құшақтата салдыңыз, содан кейін неге мен құшақтадым деп есеп шығара алмайсыз бұл жерде. Ол сондай, яғни бұл өмір табиғат заңдылығы сондай. Және Арайдың да айтып отырғаны, яғни қыздар, бұны біреу шығарып отқан жоқ, өздерің шығарып отсыңдар, қойсаңдаршы ондайларыңды деп. Енді бір жағынан оның да жаны бар. Ал мысалы Данияр, Даниярды неге жазғыруға болмайды? Өйткені Данияр сізбен танысам деп өзі жүгіріп ортаға шыққан жоқ қой. Ерасыл арқылы шықты, дұрыс. Дұрыс қой, мойындайсыз ғой. Екі, Данияр ол кезде сезімім тоқтағаннан кейін ашылды деп отыр Диляраға. Ал енді ол ойлап отыр, мүмкін өткінші бір дүние шығар, мүмкін сол эмоция жүзінде бірдеме бір лапылдап жатқан сезім шығар. Уақыт өте келе ол басылатын шығар деген сияқты дүниелерді қорту үшін оған уақыт керек. Өйткені ол робот емес, Камила дұрыс айтады. Оны қорту белгілі бір уақыт алды. Ол уақыттың ішінде сізбен сөйлесіп жүрді. Бұл сатқындық па? Менің ойымша жоқ. Сатқындық қашан болатын еді? Егер сізбен кездесіп жүре тұра, басқа қызбен сөйлесіп жүріп, ара қатынасты бастап кетсе, онда сатқындық. Бірақ Данияр айтып отыр, кешір, сен тікелей сұрақ қойдың, мен тікелей жауап беремін. Сезім ашылған жоқ. Бұл жерде кінәлі тарап жоқ қой? Әр адам өзінің тағдыры үшін отыр. Мысалы былай да, Шахкерімізді жаңа айтып отыр ғой, маған қатты көңіліме тиді да. 30-ға келіп, өзін шеше алмай жатсың, неге өзің сөйлей алмай жатсың дейді да. Мысалы мен өмір бойы андай адаммын да. Адамның негізі бес саусақтай болмайды ғой, бәрі разный болады ғой. Иә. Мысалы мен андай адамдармын, мысалы басқа біреуді ренжітіп алуға ұяламын да, сондай адаммен. Сондықтан көп нәрсені айтпаймын мысалы, болған нәрселерді. Қалай ренжітіп алмасам екен, қалай бітпесем екен деген. Жақсы ойлаймын да, менде самый минус сол болып тұр да. Дұрыс қой, иә, сен мысалға ренжітіп алуға қорқасың. Кейбір жерлерде мен үндемей қойғаным абзал деп ойлайсың, бірақ өзің үндемесең, сен басқаларды да сөйлетпе онда. Сен достарыңды сөйлетпе. Сол жаңа айтып отырмын мысалы да, каждый маған ақыл айтады, 30-дағы жігіт кем мысалы. Қандай ақыл ол мысалы ретінде? Сөйлесеші, бүйтсеш, сөйтсеш. Сөйлейтін кезде сөйлеу керек, сөйлемеген кезде сөйлемеу керек. Мысалы менің тактикам сондай да. Жаңа айтып отыр, Ерасыл дейді мысалы, Ерасыл досын айтқанымен жүресің бе? Мен Ерасылын айтқанымен жүрмеймін мен. Мен Даниярын айтқанымен жүремін. Я сам решаю за свои проблемы. Всегда сам. Өмір бойы солай өскен балам мен. Өз шаруама өзім жауап беретінмін. Жаңа ситуацияны айтып отырмын. Я мен кінәм бар шығар мүмкін, сезім ашылған жоқ. Бірақ мен оған айтып отырмын. Мен оған айтып отқан жоқ. Мысалы мен егер жаңа айтып отырсың ғой, сен егер сөйтіп жүріп дальше продолжать етсем, мысалы одан сайын қиын болады, одан сайын болотаға кіресің. Одан да мен осы жерде қойып атқаным сол моментте. Келісем. Оған мен түрткі болдым ғой саған, мен өзім айттым ғой саған. Түрткі болған кезде мен саған соны айтайын деп келіп жүрмін негізі. Неғып айтпадым енді, мен сұрағаннан кейін бірақ айттым. Одан кейін ана ситуация болды да, Сайранда маған бес бала Ерланға звондаған болатынбыз, есіңде ма? Сайранда құрбым екеуміз қыдырып серуендеп жүрген кезде балалар келіп маған, сен Ерланмен звондадық та, Даниярға звондап едім, телефоны өшіпті, себебі ауырып қалды да бұл. Одан кейін жаңағы Айгерім деген қыз келіп еді ғой, ол менің одногруппницам болатын. Екеуміз жүрген кезде артымыздан слежка болды да, қараңғы жерге дейін примерно барайын деді бізбен. И Ерланға хабарластық, Ерлан громкиде болып кәдімгідей көмектесті, рахмет саған. Сол кезде тұтқаны қой дейді да маған, жоқ қоймаймын, айта бер десем, маған жақындап келе жатыр да ана бала, уже мені ұрайын деп тұр ма, бірдеңе істейін деп тұрды, көздері қызарып. Соны Даниярға айтып едім, Данияр, мә, абайламайсың ба, Сайран жаман жер ғой. Содан кейін короче ана не ғой деп басқа теманы айтып кетті. Маған сол кішкене обидно болды да, то что маған чуть не напали, кім болмағанда. А Ерлан қалай қорғады? Жоқ, ол динамикта, иә, айтсын. Сол күні жаңағы Айгерім үміткер келіп еді ғой, екеуі подруга болатын. Сыныпты қалай қорғадың? Бірден содан бастап хабарласқан болатын маған. Осылай артынан бес бала жүр, Сайранда жүрміз. Қай жерінде жүрін дейсің деп едім. Бір переулок, машина өтпейтін жерде жүрміз деп айтты. Мен машина жүретін жаққа шығаласыңдар ма дедім, сол жаққа қарай келейін дедім. Сосын жоқ, біз осындай жерде жүрміз деп айтты. Телефонды қойма, громкимен сөйлеші деді. Громкимен сөйлескен болатын, сосын ары қарай баланың дауысы естілді, бір екі рет деп жібердім арасында, кішкене шуға кетіп қойғанға. Я келе жатырмын деп шығып, мен қазір келемін. Заказ кеткен кезден сол енді сөйлестік, сосын үйіне жеткен соң жаз деп айттым Айгерімге. Айгерім жазды, болды. Бірақ сіз не күтіп едіңіз? Данияр енді сол жігіттерді тіздеп тауып алу керек. Жоқ, переживать етіп, оқиға өтіп кеткен. Жоқ, бәрі жақсы болды ма деп сұрай ма деп андайшы, бәрі нормальны ма деп андай кішкене переживание бола ма деп ойладым. Мен саған айттым, ол жақпен жүрмесеш дедім. Иә, ол жақпен жүрмесеш дедім. Сайраның түнде не істеп жүрсің? Біз серуендедік, түн емес қой, сағат 8:30-9 уақыт қой ол.
Аружан, сізге таныстық тоқтайды деп, бұның барлығы не үшін айта бересіз? Жоқ, мен просто айтқанмен айтып, маған айтқым келген оны қазір. Жоқ, маған айтқым келген. Просто айтқым келді, болды. Сізге тоқтайды деп тұр ғой, зачем бұның барлығын айтып отырсыз? Жоқ, мен просто ішімдегі Абидан айтып тұрмын. Неужели Абидан айтуға болмайды? Просто сөйле. Абидан жасап тұр. Тастап кеткен адам сияқты айтып отырсыз да? Бірақ енді қыздардың бұндай реніштері де орынсыз енді. Оқиға болды, сіз қасында тұрсыз, айтып тұрсыз, демек сізде бәрі жақсы, не істеу керек? Ой, жүр онда сайранға жігіттерді іздеп істеу керек. Жоқ, мен айтқым келгені просто переживание ғой, от қыздарға внимание керек қой, переживать етіп бәрі жақсы болма, бәрі нормально ма деген секілді ғой. Мен түсініп тұрмын сіздің ренішіңізді, бірақ бұл әңгіме дәл қазіргі ситуацияға мүлдем үйлесіп тұрған жоқ. Үйлесіп тұрған жоқ та, содан кейін ыңғайсыздық тудырыпты. Негізі бар ғой, Данияр, сенің айтып тұрғаныңа да қосыламын. Мен өзім үшін өзім жауап беремін. Және мен жасым 30-да, мен ешкімнің айтқанымен жүрмеймін, мен өзімнің айтқанымен жүремін деп. Дұрыс, өте дұрыс ұстаным. Бірақ осы ұстанымның қасына мен үшін ешқайсың сөйлемеңдер дегенді қосып қоюың керексің. Өйткені 5-6 мәрте, қаһарман, неге сен айтып отырсың деген кезде, енді Данияр үшін мен айтам ғой. Данияр үшін мен жауап беремін ғой, Данияр үшін мен ғой деген сияқты сөзді сен қаһарманнан барлығымыз естіп отырмыз. Сол кезде сен үндемей қалып басын салып, "Иә, иә" десең, демек сенің қабылдағаның. Ал егер сен, "Ой, қақа, тұра тұр, өзімнің де тілім аузым бар ғой. Мен өзім айтам өзім үшін, керек емес" десең, онда "Иә, сен өзің үшін өзің жауап бере алатын жігітсің" деп қабылдаймыз біз. Солай дұрыс емес пе? Иә, дұрыс. Сондықтан болашақта ескеріп жүр және жеке өмір жеке. Иә. Личная жизнь деп бекер айтпайды. Яғни менің және қаһарманның өміріміз емес, личная жеке өмір. Иә, сондықтан бұны да ескеру керек. Бұл жігіттікке сын негіз. Сонымен таныстық тоқтайтыны анық. Бірақ Диляра мәселесі не? Жоқ, қалай шақыр деп айтасыңдар? Біріншінде Аружан отыр ғой, Аллизе осы жерде. Мүмкін бірінші Аружан шығып кеткеннен кейін шақырасың, Данияр? Ұят емес па? Үміткерге сыйластық қайда? Айта кетейінші, мен Диляра келмейді деп ойлаймын. Неге? Өйткені ол осы жерде енді бал ашпай қояйық, келе ме келмей ме оны эфирден көреміз. Бірақ сен келуің қалайсың ба? Иә, қалаймын. Қалайсың? Аружанмен таныстық тоқтайды. Аружанмен таныстық тоқтайды. Аружанмен таныстық тоқтайды. Аружан, сіз де тоқтатасыз таныстықты. Сіздің де кәдімгі реніштеріңіз бар. Аружанға айтып кетсем болады ма? Айтып кетіңіз. Рахмет саған, әрдайым қасына болғаныма, поддержка бергеніне, мысалы ана жолы ауырған кезде звондап, мысалы дәрі іштім ба, больницаға бар деген моментте өте жақсы. Көңілі болды. Көңілі болды, иә. Рахмет саған үлкен. Және де өз бақытын тауып, бақытты болуын тілеймін шын мәнінде. Бақыт табу мәселесі бойынша, иә, мына жерде Бексұлтан бағанадан бері қол көтеріп отыр, мен қашан сөйлеймін деп. Иә, бұл жерде таныстық тоқтап отыр ғой енді. Бұл таныстықтың алаңы ғой. Негізі шынайы осы жерде, бұл жерде ешкімнің ойы емес. Ешкім ешқандай досым. Мен көрдім, көрдім. Өзіңнен шыққан ой екенін көрдім. Сондықтан өз ойым, танысып көрсем егер қарсы емес болса Аружанмен. Сіз Аружан байқамадыңыз ба оны? Сіз ортаға шығып жаңа таныстық тоқтайды деген мәселені бастаған кезде де Балназымды жаңағы Даниярға қосу арқылы өзін сізге қосты ғой. Маған Аружан сияқты қыздар ұнайды, бірақ Балназымға Данияр сияқты деген кезде маған Аружан сияқты қыздар ұнайды деп айтып кетті. Ал Бексұлтан да Алуа деген үміткер бар сияқты еді. Жоқ, менде алдыңғы эфир біз шыға алмай қалдық, негіз таныстық тоқтаған болатын. Ол кезде біз сырласуда болдық, одан кейін барып өзі маған жазып жіберген болатын, бақытты болыңыз деген сияқты. Бірақ ертесінде эфирде уақыт жетпей қалды ол нәрсені айтуға. Сондықтан менде үміткер жоқ. Нұрлан еш уайымдамасан, бұл жерде сондықтан мен өзім ойым танысқым келеді негізі. Неге таныспасқа деген сияқты. Негізі Нұрлан дұрыс айтады, бірақ мен кәдімгі наразылық танытатын едім, егер таныстық кәдімгідей мына жерде жалғасып бір нәтижесі болатындай бір таныстық болса. Бірақ Бексұлтан таныстық жалғасады дегеннің өзін қалай айтты? Менің шарттарым өзгермейді, бұның болашағы жоқ, бірақ ұзақтан келіп тұрсыз ғой, бір шай ішіп қайтайық деген сияқты. Жалпы сұрағым болған ғой. Иә, дегеннен кейін енді білмеймін. Бексұлтан, сонымен бір сөзбен тоқетері, сен Аружанмен танысқың келеді. Иә, танысқым келеді. Аружан деген есімді жақсы көреді. Жоқ, ергезегі, жоқ, Сәкен, мына жерде керек емес ондай алып қашпа сөздер. Ана мынау көре алмайсың ба, көре алмаймын деп айт. Бұл жерде ергезегі үш деп отырмын ғой. Негізі мына жақта танысты ғой енді, бірақ білмеймін, мен танысқым келіп тұр. Бексұлтан, сен нені де көре алмаймын, қатырасыз енді. Жоқ, сен мына жерде алып қашпа әңгіме, анау мынау жанап отыр. Онда былай жасайық. Данияр, сен Диляраның келуін қалайсың және таныстық тоқтайды, орныңа жайғаса ғой. Қошеметпен әрине. А
Arujan, siz de oranınızdan tursanız bolat. Ütkeni siz hazır resmi türde ümitker yemeyesiz. Ortada tırınız. Bek Sultan ortağa şıgıp, dursa baytı. Aytar sözü. Biz de endi, men bildir otırım o. Sonundan osu orındıqa otırsa. Tıra tıra, əli ışkımış qayda otırmaydı. Sen özünün niyetinde bildirdin. Kizek. Bıraq kızda da niyet bar. Eğer kız jok tanısqım kelmeydi dese, ondan biz şıgarıp salamız. Ya, mına jerde, osu jerde, kazır kameraya qarap tırıp aytkım keledi. Ишкимнин ойуна карамай кой, мына жерде таныс, давай таныс деген сыякты. Бул жерде ишкимнин айткан ойу да эмес, неси де эмес, мен өзүм тарапынан бир таанышып көрсөм деймин, өткөн таанышты алганы болгондон кийин сен де муну билесиң. Тикилей ошол жерде өзүнө карап айткым келип тур. Маган ойлонууга убакыт вообще мындай неожиданно болду да эми ондай. Убакыт жок, бурлам да кетем га жок десең. Жок. Азил деп атырмын да. Жок. Жок. Bu yerde karamayak koy, şimdi ben özün işindeki neyse tanışkın kese. Ya, tanışkın kese, yok degen seyahtı. Arujan oylanu gerek be? Ya, oylanu gerek. Onda jarnamadan gelin cevabı, alıstamanızda.